Әлем жаңалықтарымен жалғастырамыз. Егер Солтүстік Корея арандатушылық әрекетін доғармаса, АқШ қорғаныс министрлігі президент Дональд Трампқа Пхеньянмен күресудің жолдарын ұсынуға дайын. Бұл туралы осы ведомствоның ресми өкілі Роберт Мэннинг мәлімдеді. Бірақ қандай шаралар екенін ашып айтқан жоқ. Еске сала кетейік, бұған дейін Солтүстік Корея басшысы Ким Чен Ын президент Трамптың Біріккен ұлттар ұйымында сөйлеген сөзі елге соғыс жариялаумен тең деп, қарсы шараларды қолға алуға әзір екенін мәлімдеді. Ал осы елдің сыртқы істер министрі Ли Йон Хо өз елінің әуе кеңістігінен тыс жердегі америкалық бомбалаушы ұшақтарды атып түсіруге дейін баратынын жеткізді. Осыдан кейін АқШ әуе күштері Солтүстік Кореяның шығысына қарай халықаралық кеңістікте жаттығу өткізіп, Вашингтон Пхеньянға қарсы әскери әрекетке көшуге дайын екенін көрсетті.